Осы Шығыс Қазақстан облысында су жағасына салынған 200-ден аса демалыс нысаны бар. Алайда тек 30-дан астамының иесі жағажай қауіпсіздігі жөніндегі меморандумға қол қойған. Яғни, туристің қауіпсіздігіне кәсіпкерде жауапты болуы тиіс. Бірақ бұл жөнінде арнайы заң жоқ. Сондықтан төтенше жағдайлар департаменті туристік нысан иелерін меморандум жасауға үгіттеп жүр. Өйткені өңірде шомылу маусымы басталғалы бері 28 адам суға кеткен. Азотка, мы видим, УИ, спасатели в данный момент не вижу. Они должны находиться. Мамыр айынан сары күзге дейін бұқтырма су қоймасының жағасында ине шаншар орын болмайды. Алайда демалыс нысандарын жалға беретін кәсіпкерлер туристердің жағажайда қауіпсіздігіне көп бас қатырмайды. Осының кесірінен талай адам суға кетті. Жағажайлардағы кейбір демалыс нысандарында суға батқан адамдарды құтқаруға арналған құралдар да жоқ. Аймақтағы төтенше жағдайлар қызметінің мамандары туристердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөнінде келісімге шақырып жүр. Бұл бастаманы туристер де құлшына қолдайды. Жағажайлардың қауіпсіздігі көңіл көншітпейді. Ешқандай жабды жоқ. Жыл сайын туристердің суға батқаны туралы естейміз. Балаларды айтпағанда ересектер де көп. Жеке қайықпен жүзетіндерде жүгенсіз кеткен тек бұқтырмада ғана емес, Алакөлдегі жағдайда осы. Биыл тәртіп сақшылары су бетінде ережені өрескел бұзған 36 скутердің иесін жауапқа тартқан. На многих базах недоукомплектованные. Көптеген базалар қауіпсіздік құралдарымен жабдықталмаған, тіпті қарапайым ереже жазылған стендтер жоқ. Мәселен, менің ту сыртындағы өте қауіпті аймақ саналады. Ол жерге балаларды жіберуге болмайды. Балалар шомылатын жерде белгімен оған қойылатын талаптар бар. Жағажай бизнесін қыздырып отырған кәсіпкерлердің жергілікті әкімдікке қоятын өз талаптары бар. Ала жаздай туристер үзілмейтін жаңа бұқтырма кентінде медициналық мекеме жетіспейді. Медицинский персонал – целая история, если честно. Бізде бір ғана дәрігер, он осы маңдағы үш үлкен курорттық аумаққа жауапты. Бір маман бәріне қалай үлгереді. Ал бұқтырма кентінде тек фельдшер ғана бар. Құтқарушылар үшін ең басты мәселе жағажай қауіпсіздігі болып отыр. Бүгінгі дейін Алтай ауданында 20 демалыс базасының иесі құтқарушылармен және әкімдікпен меморандум жасасты. Олар жағажайлардағы туристердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөнінде келісімге қол қойған. Ал аймақта қазір жағажайда 200-ден аса демалыс нысаны бар. Олардың көбі қауіпсіздікті міндеттейтін келісімге қол қоймай отыр. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, хабар 24.